Жаңа мешіт алыстан көз тартады. Құлшылық үйі оңтүстік Қазақстан облысы, Түркістан қаласына қарасты Майдантал ауылында бой көтерген. Мешіт жергілікті кәсіпкерлердің демеушілігімен салынды. Алатыл алыс жақынан осы үлкен бір мешіттің ашылуына баспен әрбір қадамдарыңызға алатыл әжі сауаптан жазғайсың. Дұға тілектеріміз қабыл болсын. Роббана ғафир лана уәли валидайна уәлил муъминина яума яқумул хисабы. Аллаху акбар. Бұл қалың көпшіліктің көптен күткен қуанышы болатын. Алыс жақын жерлерден есімдері ел аузында жүрген дін қайраткерлері, сөз зергерлері, жанашыр азаматтар, сыйлы қариялар келген. Дінтанушы ұстаз Абдуғаппар Сыманов жамағатқа уағыз насихат айтып, демеушілерге Алланың разылығын тіледі. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям ислам бес нәрсенің үстіне құралған, соның ең бірісі ашхаду ан ла илаха илляллах ва анна мухаммадар расулуллах шын жүрегімен кәлимені айту. Бұл ла илаха илляллах сөзінің мағынасы құлшылық қылуға, сыйынуға, табынуға, жалынуға, жалбарынуға, мал арнап союға, қорқуға, януға жалғыз Алла ғана лайық деген шын ықлас болып айтылады. Сіз жақта садақаның жәшігі тұр. Ол деген бізге әзіл жыр екен ғой. Бірақ та бекең оған қарамайды. Ол деген біздер үшін мұң екен ғой. Садақа салама деп келіп тұрсам, салым салар жер іздеп жүр екен ғой. Қай қазақтың да айтыс өнері десе, делебесі қозбай тұра ма. Мешіт алаңындағы суырып салма айтыста көпшіліктің есінде қалды. Ұйымдастырушылар қос ақынға да лайықты құрмет көрсетіп, умра қажылығына жолдама берді. Біз мына жаңағы өздеріңіз өткізген іс-шараға байланысты, соның нәтижесіне жақсы жаңағы сөздер, жақсы иман сөздер айтылды. Сондықтан имандарын күшейту үшін біз қажылық компанияның атынан умра, өздеріңіз білесіздер, ұлы сапар, сапары умра қажылық Меккеге баруға міне жолдама қалған уақыттарыңызда бізге хабар беріңіз, біз сізді осы сертификатпен тегін апарып келеміз иншаллах. Бәрекелді, құтты болсын. Имандылық үйін ашқан азаматтың бұл ісі тұрғындар үшін игіліктің көзі болып тұр. Жұрт үшін жасалған үлкен еңбекке ауыл тұрғындары дән риза. Қызықшылыққа келіп отырмыз, міне Құда қаласа құтты бола берсін. Алланың барлығына, бірлігіне, ақтығына кәміл сеніп инануымыз керек. Құдай бір пайғамбар, хақ Құдайдың құлымыз, Мұхаммедтің үмметіміз деп жүрміз. Иншалла болсын, бәрі мына кейінгі жастарға құлақтарына сіңе берсін. Мынау Құрмаштың баласы Қанаттың салған мешіті құтты болсын. Елімізге Алланың азаны қонсын. Бұрынғы адамдар да айтқан екен ғой. Мен Мәккеме Мәдинаға мұрамырдан мешіт салғам, Сырдарияға бір емес екі жерден көпір салғамын деп бір мінайдар деген кісі сондай болып мынаған әкеден бала тумай ма, әкенің жолын қумай ма деп әкесі молдалық болған адам. Алланың үйін көрген жан ең алдымен Раббымызды еске алады, дінін ойлайды, намаз жайлы пікір қорытады. Берекелі басқосуда белгілі айтыскер ақын, еліміздегі ақпарат саласының танымал өкілі Мұхамеджан Тазабек жиналғандарға ұлағатты сөзін айтты. Елбасымыздың тікелей қолдауыменен, мүфти хазіретіміздің тікелей өзінің ақпатасыменен Қазақстанда асыларына деген рухани ағартушылық телеарна ашылған болатын. Шама шарқымыз келгенше мінекей 10-11 жыл болды, соларынан басқарып жұртшылыққа имамдарымыздың дауысының кеңірек жетуіне, руханиятымыздың салтанат құруына, ағайын туысқа жақсылық жетіп, жамандықты азайтуға аз да болса үлес қосып жатырмыз. Ол да біздің қазақ халқының пейілін білдіреді. Мешіт жамағатымен көрікті, ендеше Майдантал мешіті имандылықтың ізгі жолын ту етер, жұртшылықтан арылмасын. Дін таратудағы жолда имамдар мен ұстаздарға сабырлық пен сәттілік тілейміз. Нұржан Жақсылық, Серік Сахан, оңтүстік Қазақстан облысы.